Арзан азық-түлік орны чизбургерлермен тез тамақ өнімдер сатылмақшы. Қарағанды қаласының орталық көшесінде Макдональдс нысанын салуға құрылыс орны даярлануда. Есесіне әлеуметтік павильон жабылмақ. Қалтаға шақталған арзан бағалы дүкен неге жабылады деп жұрт наразы. Мынандай тәжі вирусы болса ол қуырып атыр, өздерінің шет жағасын көріп отырсыңдар. Сондықтан мынандай жағдайда әлеуметтік магазинді қол жаулық қылған ол дұрыс емес. Соны алдартын ойлау керек, сарапқа салу керек. Халық, бұл халық осы мемлекеттің байлығы. Халық болмаса мемлекет болуы мүмкін емес. 45-ші ора майалдамасында орналасқан әлеуметтік павильонның алдына келіп, кетер қарағұрым халықтың саны артқан. Карантин кезінде жан бағып арзан дүкен іздеген зейнеткерлердің жалғыз үміті арзан дүкен деген әлеуметтік сауда орнының есігіне қара құл білінген. Павильон зейнеткерлерге ғана емес, сондай-ақ студенттер мен аз жалақы алып күнелтетіндер үшін барынша танымал болған. Осында тайлы-таяғы менен үлкені бар, кішісі бар, ойбайлап жүр, ойбайау. Бұнда арзан ет. Жекеменшік магазиндер асқақтатып жібереді. Пенсияға 3-4 күн қалғанда дәріміз бар, анауымыз бар, мынауымыз бар. Жетін кремет, мынау бір өзімізді демеп тұрған дүкенет аяғымнандай болды деп жүгіріп жүрді. 3 күн болды ма, 4 күн болды ма осылай. Мұнда әр қашан әлеуметтік маңызы бар өнімді сатып алу арқылы ақшамызды үнемдей алатынбыз деп ағынан жарылған зейнеткерлер сәрсенбіден бастап есік құлыптаулы болғандығын күнде келіп табандарынан таусылғандықтарын жеткізді. Бізді өкімет не ойлайтынын білмеймін мен. Баяғыда халық үшін деп жасады. Енді оны жаптырып отыр. Біреулер сатып алған дей ме? Енді мынау арзан бағамен ылғи нелер келіп тұрушы еді, осында келуші еді. Бәріміз пенсионеріміз ғой қазір жүрген. Енді жағдайдың не болатынын білмеймін анау жоғарғы өкіметтер не ойлап атқандарын. Халықта жақсылық жасау керек қой ептеп болса да. Зейнеткерлердің сүйікті сауда орындарында зәулім қос қабатты танымал тез тамақ дайындар орын пайда боларын естідік деп отыр. 2018 жылдың наурыз айында жиын өткізіліп, ол жерде инвестицияларды тарту жөніндегі кеңестің отырысы талқыланған. Басқосу кезінде фастфуд индустриясының басты маркаларының бірі Макдональдс Қарағандыда пайда болатыны сол кезде белгілі болған. Сол жерде үлкен инвестициялық проект жүргізіліп жатыр. Қазір уақытта оған 800 миллион теңге инвестиция құйылады. Жаңадан 50-ден астам жаңа жұмыс орын пайда болады. Әлеуметтік павильон біз сол жерде қалдырамыз, бірақ қазір уақытта жаңа жері әкімшілікпен бірге талқыланып жатыр. Қарағанды қаласында жұмыс күшін тартып, қызмет ұсынар жоспарланған іске инвестиция тарту шамамен 800 миллион теңгені құрамақ. Ғимараттың жалпы ауданы 430 шаршы метрді құрайтын болса, сондай-ақ Қарағанды қаласындағы Макдональдс өз қызметінен бөлек сағатына 150 автомобильге жеке қызмет көрсете алатын Макдрайв желісін іске қоспақшы дейді төраға. Жаңа әлеуметтік дүкен 45-ші орам ауданында орналасқан пирамида жанында бой көтеретін болады. Екі ай ішінде халық іздеген әлеуметтік павильон да салынады деп сендірді шенділер. Айдын Тонтайтегі Рустам Бараев, Оксана Митюхина, Наталья Зайц, 5-ші арна.